Assalamu alaikum ağayın. Hayırlı gün, kürmettili körermendер, efirde aşık ängime kabarı. Biz bugünkü kabarımızda oblıstın energetikalık kaupsızlığı meselesine arnaytın bolamız. Ol negizsizde emes. Se özleriniz bilesiniz, şildai bastalısımen oblıs ortalığı öz alında jalpa öndirislerde barşa oblısımız bizden elektrik kuatınısı kaldı, jarqısı kalgan jağdayımız boldı. Bine osı närseden қортынды шығарып, әлі күнге дейін жаңағы түрлі тексерулер жүріп жатыр. Бірақ та біз енді қазір облыстың сол электр энергетикалық қауіпсіздігін таратудағы жалпы соны қабылдаудағы біздің қуатымыз қаншалық деген әңгімені бүгін бастайтын боламыз. Сондықтан да бүгінгі біздің эфиріміздің қонағы Атырау облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Марат Тілекқабылұлы Қарамалаев мырза. Марат мырза, қош келдіңіз. Сіз енді бұл арнаға жалпы 10 жылдан бері еңбек етіп келесіз, бірақ осы орынбасарлық жұмысқа жаңадан бастап отырсыз, бірақ та сала сізге таныс. Сізді кәсіби маман есебінде бүгінгі осы студиямызға шақырып отырмыз. Ендесе сол кешегі облыста болған оқыс оқиға туралы не айтасыз? Бұл аяғасты біз бәріміз жарқысы қалып қойдық. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Әрине, сізге де рахмет осындай мәселені көтеріп отқаныңызға. Өйткені ол электр энергиясыз, енді өзіңіз білесіз, үйімізге су да келмейді, газ да келмейді, жылу да келмейді ғой. Сізге рахмет осы мәселені көтеріп айтқаныңызға. Енді апаттық жағдай, мен сізге айтайын, үш күні болды. Үш күні маяк электр станциясы ғой, Маңғыстау облысында. Содан генерация төменге түсіп кетті де, электр энергиясы бері қарай келмей қалды деп айтуға болады, қысқаша айтқанда. Генерация түсіп кетті, сол себептен біздегі облысымыздағы барлық станциялар жүктеме түсіп кетіп, нагрузка енді потребление көбейіп кеткен жүктеме түседі ғой. Жүктеме түскеннен кейін жаңағыдай аварийный отключение болып, жаңағыдай аварийный отключение болып, сол себептен тұтынушыларға шектеулер енгізілген болатын жаңағы электр энергия тарату бойынша. Енді ол мақсатты жою мақсатында шұғыл түрде жұмыс комиссиясы құрылып, әр минут сайын, әр сағат сайын бақылау жүргізіліп отырды. Қай уақытта, қай подстанцияларда, қай неде, қай уақытта қосуға мүмкіншілігін қарап. Бір басайға екі сағатта қаланы қостыңыздар, аудандар қашан алды сосын? Кішкене ұзап кетті. Кішкене ұзап кетті, иә. Жаңа айтып отырмын ғой сізге. Мысалға ТЭЦ-те жүктеме түсіп кеткеннен кейін кейбір турбоагрегаттар жұмыс істей алмай қалды, генерациясы түсіп кетті. Сосын біртін бірте генерацияны турбоагрегаттарды қосып, біртін бірте көтеріп, генерацияны жайлап жайлап беріп отырдық. Біз енді әлі күнге де осының салдарынан айығып кете алған жоқпыз. Күні осы кешеге дейін жарық өшіп тұрды ғой, әлгі аурудың батпалдап еніп мысқалдап шығатын сияқты ғой. Жалпы басына шығып осы арада мына облыс негізі қанша электр энергиясын өндіреді, қаншасын біз тұтынамыз? Так, облыста бізде, мен сізге айтайын, біздің енді әрбір турбоагрегаттың бекітілген нормативті несі болады, қуаты болады. Оның сумарлық қуаты, мысалға мен сізге айтайын, 1600 мегаватты құрап отыр сумарлық қуаты. Сосын енді рабочий мощность деген болады, мысалға каждый неде располагаемый мощность деп, енді барлық түгелдей, мысалы 1600 болса 1600 мегаватт беріп тұрмайды ғой. Бір күні біреуі қосылады, бір күні екіншісі қосылады, кезектесіп қосылады, біреу кішкене ремонтқа тұрады, енді текущий ремонттар болады, енді тұрақты түрде жасау мүмкін емес та, енді 3000 оборотпен айналып тұрады ғой үнемі. Сосын располагаемый мощность деген болады, ол располагаемый бізде қазір 1200 мегаватты құрап отыр располагаемый негізі. Бізде облыста барлығы 7 энергия көзі бар. Біріншісі енді Атырау жылу электр орталығын айтуға болады. Ол енді тікелей біздің халқымызды электр энергиясымен, жылумен қамтып отыр. Екіншісі Атырау мұнай өңдеу зауытын айтуға болады. Атырау мұнай өңдеу зауытын өзіңіз білесіз ғой, зауыттың жұмысын қуатын көзі. Енді тағы бір энергия көзіміз бар, ол жаңартылған энергия көзі деп айтуға болады. Бұл жаңағы Исатай ауданында Манашта қондырылған жаңағы общий жел электр станциясы. Ол да жаңағыдай ел жерінде бекітілген қуаты 52 мегаватт. Енді ол енді жел іске қосылған ба, қазір кімге берді? Іске қосылған, ортақ желіге беріп тұр. Ортақ желіге беріп жаңағыдай әрі қарай енді тұтынушыларға неге таратады ғой, желіге түскеннен кейін.
Onun kuatı bekitilgen 52 megawatt. Hazır künde her kalay kündün avarayının nesine balansıdı o. Это шамамен 26-28 мегаватттай общий жалпы желге берілді. Осында жел манағы желден қуат алатын электр станциясы біз Мақат ауданынан бірлі соның қызметімен танысқан едік. Онда әрбірі 2 мегаватт сағат, да сағатына 2 мегаватт береді деді. Олар 24 тұр екен. Былай қарасаңыз, негізі 48 мегаватт сағат дейтін Мақат ауданына оған қосымша бер жағындағы ауылдар бәрін қамтуға жетеді. Бірақ бұл іске қосылған жоқ. Бұл өзім жақынарда осы іссапармен сол Мақат ауданына барып келдім. Сол жобаның несімен танысып келдім. Бүгінгі күні сол соңғы агрегаттар, нелер, жер қондырғылар қондырылып жатыр екен. Осы ағымдағы жылы осы күзде сол іске қосамыз деп жоспарлап отыр осы жобаны. Бұда қосымша айтып қуат көзі ғой. Қуат көзі болады, иә. Енді өзіңізге жаңа айтқандай, енді қуат көзі болғанда жел электр станциясы енді жел бол қалай болады соған байланысты енді. Пайдала. Мысалы 48 мегаватт болса, енді жел электр станциясында пайдалы әсер коэффициенті примерно несі айтайын, деді бір 50% болатын бар енді. 50%. 30 мегаваттай берсе де жақсы болады деп есептейміз. Бірақ енді ол электр станциялары маған соның басындағы маманның түсіндіргені, желдің жылдамдығы 6 секундтан мына секундына 6 метрден сәл жоғары болса, біз қызметті жасай береді деген. А мына Манаштағы кіші одан өзгешелік сияқты, бұған кішкене көбірек желдің қуаты керек сияқты деймін. Әлде бірдей ма екен? Енді ол әр қондырғының несіне байланысты ғой енді. Иә, шығарушы компаниясы бар. Шығарушы компаниясы бар, несі бар, соған байланысты ғой енді. Жақсы, рахмет. Енді кешегі енді манағы көп жарып етіп жарық сөнді, өндірістер тоқтады, айқай басталды, бірақ та енді айналып келгенде көп әңгіме мына осы бізде тасымалдайтын электр энергиясын мына Кегок қой. Осы оператор компания деп айтамыз. Осы мекеменің атында сында көп болды кеше. Бір наразылықтар да айтылды. Сіздің жалпы облыстық акимат пен сіздің басқармамен осы Кегоктың арасында байланыс бар ма? Бұл қалай реттеп отырасыз қызметін? Бұл негізі шынында да бірден бір тасымалдаушы. Бұл Кегок дегеніміз ол батыстық, біз Кегок дегеніміз мекеме дегеніміз жалпы мына жоғары кернеулі желілерде арқылы электр энергиясын реттеуші мекеме. Мысалы әрбір станция бойынша, әрбір өңір бойынша, мысалға көршілес елді мекендер, көршілес елдер бойынша да жаңағы электр энергиясын реттеуетін мекеме деп айтуға болады. Оператор компания. Иә, оператор компания, иә. Бізде біздің облысымызда соның батыс жүйералық филиалы бар. Бұл батыс жүйералық филиалы мысалға бізден батыс Қазақстаннан, Атырау облысының, Маңғыстау облысының қосып отқан желілер арқылы облыс осы батыс өңірінің электрлік балансын реттеп отырады. Реттеп отырған мекеме. Бұл мекемелермен біздер енді өзіңіз білесіз, енді осы салада жұмыс істегеннен кейін тығыз қарым қатынаста жұмыс жасаймыз. Әрине, әсіресе біз кешегі апаттық жағдайлардан кейін үнемі күнде болса, күнде сағат сайын болса ақпарат алмасып бақылау жүргізіп отырамыз. Бұл мекеме бойынша енді мен білсем, енді осығанға дейін біршамада 2020 жылдары кішкене осындай апаттық жағдайлар болған, не болған, сынға түскен екен. Соған сәйкес тиісті іс-шаралар жасалған екен. Жаңағы желілерді кеңейту бойынша енді қазіргі таңда өзіңіз түсінесіз ғой. Қалалар көбейіп жатыр, өндірістік орындар көбейіп жатыр. Соған сәйкес тұтынушылық неміз көбейіп жатыр ғой. Соған байланысты жүктеме де көбейіп жатыр жаңа желілерге. Сол бойынша енді олардың әкімшілік арасында іс-шаралар жоспары жасақталған 2021-2024 жылға дейін. Сол іс-шараға сәйкес Индірден Қарабатанға дейін, Қарабатаннан Құлсарыға дейін, Құлсарыдан Теңгезге дейін 220 киловольттық электр желісінің құрылысы жүргізіп жатыр. Жүріп жатыр, иә. Осы 2024 жылы бұйыртса сол жоспарға сәйкес іске қосу жоспарлануда. Соған сәйкес мына бізде подстанция Индір деген бар. Мына Кегокқа қарама қарсы. Қарамағында деген, кешірім сұраймын.
Ол подстанция индер дегеніміз бізде енді батыстан батыс Қазақстан, сосын ары қарай мына Ресей Федерациясын мен электр жүйесімен қосуға мүмкіншілік беріп отқан подстанция. Сол подстанцияны кеңейту жөнінде шаралар жүргізіп отыр қазіргі таңда тоже. Қашан аяқталатын жоба? Ол жоба осы 24-ші жылы аяқталу керек барлығы. Қазір жұмыстар барлығы жүріп отыр. Жақын арада осы мен сізге айтайын, кешегі апаттық жағдайлар болды ғой. Соған сәйкес жұмыс комиссиясы құрылды. Жұмыс комиссиясы мен жаңағы барлық жылу электр орталығын, жаңағы болмаса Кигокты, болмаса жаңағыдай соның Кигоктың нысандарын, мысалы, соны подстанция индердің жұмыс барысымен бәрін танысып, жаңағы курс деп айтып отырмыз ғой, жаңағы ерте соның бар жұмыстарымен танысып қадағалап кеттік. Енді дейтіған мен де кеше мына жалпы жалғыз қалғанда, мысалы мұнайшылар көп шығынға батты деп, ол енді анық осында еліміздің басым мұнайшысы келіп кетті, облысының негізі келтірген деректеріне қарасаңыз сұмдық. Мысалы ембімұнайгаз акционерлік қоғамына қарасты 33 кен алаңының 16-сы күн жарым екі күн бойы жарық ала алмай отыр, жұмыс тоқтап қалды деген сөз. Мұнайшылардың жұмысы тоқтады, олар шығынға батты. Оның бір жағында мысалы қалада кептеліс, барлық жұмыс былай қалғанда, енді қазір өміріміз солай, өзіміз жеңілдетіп алдық па, электр энергиясы ештеңе елестетуге болмайтынын көрдік қой кеше. Енді сөйте тұра мысалы маякта жалп етіп манағы авария болып еді, біз жаңағы тоқсыз қалдық. Енді бұл өзіңіз айттыңыз жаңа қайталанып отыратын жағдай деп. Осы ретте бізде баламалы мысалы бір желі өшкенде тағы қосылып кететіндей ретте бола ма? Ретте болғанда бізде мысалға кеше комиссия құрылды ғой, енді министрліктен болды. Сонда бір ұсыныстар бердік, бірнеше ұсыныстар. Біріншіден жаңағы бізде сізге айттым ғой, батыс шекаралық желісі мысалға Кигокты бізде ортақ энергия жүйесіне қосылмаған, иә жаңағы ортақ желісіне қосылатын болса, мысалға басқа өңірлерден де электр энергия алуға болады. Маңғыстау емес, мысалы Ақтөбе облысынан электр энергиясын алуға болады. Соған жаңағы 500 киловолттық электр желісін салу жөнінде ұсыныс бердік. Соны ұсыныс бердік. Сосын мына Ресей Федерациясынан тәуелділікті жою мақсатында кейбір өңірлер бар, мысалы азғы өңірлер бар, иә. Соған электр желісін жүргізу жөнінде ұсыныстарын бердік. Енді осы мәселелер бойынша енді қолдау қаралады деп сенеміз. Енді әлгі қалада жалпы өзі адам қызық қой, бізде бір нәрсе болып әлгі бүлініп қалса әкімет қайда қарап отыр дейміз ғой. Ал енді жарық сөніп қалса Атырау жарықтан көреміз. Ал болса Атырау жарық акционерлік қоғамы туралы не айтасыз? Олардың қазіргі балансында не бар не жоқ? Себебі ана кейбір ірі мұнай өңдеуші тасымалдаушы компаниялар кеше бас мұнайшымызды Мырзағалиевтің сөзінен байқағаным бәрі курстан алатын сияқты. Сонда Атырау жарықтың теңгерімінде не бар? Жалпы бұл кімге жарық береді? Сосын мына мұнайшыларға негізі жарық беріп отқан электр энергиясын беріп отқан кім? Осыларды айырып айтып кетсеңіз. Атырау жарықтың бірінші жұмысынан бастайын. Атырау жарықтың жұмысынан бастап айтып кетейін. Атырау жарық мекемесінде енді мен сізге айтайын, енді жалпы облыстағы желілер жөнінде айтып кетсем бола ма? Соның ішінен бөліп айтып таратып айтып кетейін, иә. Облысымызда барлығы 15 мың шақырымдай электр желісі бар. Соның ішіндегі мысалға жаңағы Кигокты айтып кеттік, 1300 шақырымдай желісі бар. Содан кейін жаңағы Атырау жарықта 9700 шақырымдай электр желісі бар. 1686 қосалқы трансформаторы бар, жаңағыдай сосын 77 подстанция дейді ғой, қосалқы станциялары бар. Бұлардың Атырау жарық бойынша сіз айтып өтсіз ғой, енді өзекті мәселелер бар. Тағы да түсіндіріп айтып кетейін жалғастырып. Содан кейін мәселені айтарым жаңағы. Не себепті апаттық жағдайлар болып жатыр, не жөнінде. Сосын бізде өзіңіз білесіз, мына 2008-2009 жылдары бізде облыстық желілерді жаңғырту жөнінде бағдарламасы қабылданған болатын. Сол бағдарламаға сәйкес бізде енді өзіңіз білесіз ғой, бұрынғы совет үкіметінен қалған ағаш соқалары бар, нелері бар, ескі жүйенің бәрін жаңғыртқан болатынбыз. Ол жаңғыртқан желілерді қазір енді өз жаңа айтқандай 1800 шақырымдай құрап отыр. Сосын одан басқа жаңа микрорайондар қосылып жатыр, нелер қосылып жатыр, соларға барлығына желі жүргізілген болады. Оның барлығы қазір коммуналдық баланста, коммуналдық теңгерімде. Енді Атырау жарықтың мәселесіне келетін болсақ, кейбір жерде апаттық жағдайлар болады дейді, не болады дейді, оны айтатын болса, мысалға жаңағы айтқан желілеріміз бір біріне байланысты. Мысалға біз Атырау жарықтікі болсын, міне ана коммуналдық желі болсын, одан кейін мысалға жеке сектордың электр желілері болуы мүмкін.
Ага. Берилетин ток биреу ғой. Берилетин ток биреу. Енді кейбір жақта болады, енді Атырау жақтың енді жерлерінде апаттық жағдайлар болса, Атырау жақ өзін жөндеуін жасайды. Енді коммуналдық меншіктегі жерлерде мекемесі жасайды. Ол мекемесі болғанда жаңа Атырау жақпен келісім шартқа отырып күтіп ұстау жұмыстарын жүргізіп отырды. Енді мысалы жеке сектордағы нелер бар. Жаңа желілері бар, қосалқы станциялары бар. Оларға шынды керек енді қазіргі уақытта мысалға енді 10 жыл бұрын енді кәсіпті дамытамыз деп салған желілері бар, нелері бар. Оған тиісті деңгейде күтіп ұстау, жаңағы трансформаторлардың майын ауыстыру керек дейді. Тағы да желілердің несін тазалау керек дейді. Сондай жұмыстар жүргізілмейді. Сол себептен мысалға частный секторда авария болып қалса, ол мысалға бүкіл жүйеге әсерін тигізеді. Осыдан 2 жыл бұрын ба аудан әкімімен сұхбат болды осындай. Сонда әкім айтқан, біз манағы Ганюшкинск қазен Құрманғазы селосы, Құрманғазы селосынан Асланға дейін жаңағы электр желісін тартайын деп атырмыз. Ол өзіміздің отандық болады деді. Бірақ осы жоба басталды да қалып қойды. Енді бұны мен неге қозғап отырмын? Енді осының кесірінен қазір былай қарағанда ана Ресейден келетін, мен мамандармен сөйлестім сіздің алдыңызда. Ресей бізге келетін манағы әр киловатт сағаты нені тоқтың тариф бойынша құны 29 теңге екен. Ал бізде қазір біздің тұтынып отқанымыз 5 теңгенің төңірегінде. Арадағы айырмашылықта манағы біздің өндіруші компаниямыз Атырау жарық батыс па өздері жауып келді. Енді манағыда енді әркім өз басымен манағы құс деп атыр, мысалы үшін солай-солай бөлініп кететін болса, ертең осының манағы арадағы Ресейден егер ала қалған жағдайда манағы енді әркім таған тегін бермейді ол тоқты. Соны алғандағы бағасы тұтынушы қарапайым халықтың мойнына түсіп кете ме деп отқаным ғой. Манағы жейді жаңара ма әлде қалып қойды ма сол? Жоқ. 250 шақырым деген сияқты жаңылмаса ұзындығы. Жаңылса сол 250 шақырымдай. Бұл жоба қаралып отыр, ешқандай жаңағы тоқтап қалған жоқ. Жобасын өзі жасақталып отыр қазір. Енді жаңағы энергия таратушы нелер мекемелермен келісім алып отыр. Енді құрылысты бастауға енді жоба жасақталғанын өзіңіз білесіз ғой, енді қаражат бөлу қажет. Сол қаражат бөлу жөнінде кеше жаңағы комиссия құрамына айттық қой, жаңа біз жоғарыда айтып кеттім. Қаражат қарастыру жөнінде ұсыныстар бердік. Енді сол мәселе шешілетін болса, енді жоспарымыз бар жаңағы Азғыр өңіріне, жаңағы Ганишкин подстанциясынан Азғыр өңіріне жаңағы өзіңіз айтқандай 250-260 шақырымды электр желісін жүргізу. Енді кеше бана кеше оқыс оқиға қайтадан тоқталайық. Біз сол күні кеште сағат түнгі 12-де ме тікелей эфирге шықтық. Сонда менің қолыма жиналған мәліметтердің ішінде 5 аудан аталды жарықсыз отыр деп. Оның ішінде Индер жоқ, Махамбет ауданы. Сосын Жылой ауданы, 4 аудан, Жылой мен Индерде жарық болды. Одан сонда Ресейден алды ма? Жылой енді теңгізден алған болу керек. Сондай негізі бізде сонда тағы бір балама көзі болып тұр аудандар үшін дегенімде, 5 аудан бірден сөніп қалды, 2 ауданда жарық болды. Басқа аудандарда сонда бір баламалы электр көзін табуға бола ма? Басқа аудандарда әрине болады. Мысалға біздерде, мен түсіндіріп айтайын, мысалға маекте апаттық жағдай болып қалған жағдайда, біз жаңа Индер қосалқы станциясынан біз мысалға Ресей Федерациясына 100 мегаватт электр энергиясын алып отырдық. Баламалы нелері бар, жүйелері бар, ешқандай не болмайды деп сенеміз. Бұл жүйе қаншалықты жаңа жатық тез қосыла ма ол әлде? Тағы да келісім жатқа қарап бір-бірден аударылатын ақшаны күтіп отыра ма әлде апатты жағдайда қосыла сала ма? Жоқ, ондай не жоқ. Жүйе қалай қалыптасқан дегенім? Жүйе... Кегуға арқылы жүреді солай ма? Кегуға арқылы жүреді. Енді қалай айтсам бұл сізге оперативні групп не топ құрылды ғой, енді сол топқа сәйкес түгелдей бақылау жүргізіп, бәрімен байланыс жүргізіп, оперативно жүргізілетін болады. Қазіргі мен сізге түсіндіріп айтайын. Осы жақын арада тағы да осы кешеу деймін, осы 10-да ма, 10-да 9-шы шілдеде, 9-шы шілдеде бір маекте апаттық жағдай болып, шұғыл түрде шешім қабылдап, Ресей Федерациясынан біз 100 мегаваттай электр энергиясын алдық. Ондай әріптестік байланыс бар ма? Әріптестік байланыс бар, ешқандай шектеу, ия болмаса келіспеушілік, енді ондай не жоқ деген. Дұрыс. Енді сол манағы жақсы жобаны айтып кеттіңіз, осы жоба жөнінде мен де естуім бар еді. Манағы маектен өзге мысалы Сарыарқа деп аталатын жоба болды осыдан 3 жыл бұрын ба, мына Ақтөбе арқылы оңтүстіктен, жоқ бұл ана Астанадан Жезқазған арқылы әкелетін Сарыарқа дейтін бір жерде келу керек болған бізге. Сосын Ақтөбе облысы арқылы оңтүстіктен де тартылады, сонда Атырау облысы үш жақтан
жаңа электр қуатын алады деген бір жоспар болды, заңмасам 18-19 жылдары. Ол кезде облыс әкімінің осы энергетикаға жауапты орынбасары болды, Қайрат Бекенов дейтін жігіт жаңылмасам. Сол жігітпен мен сол командировкада шықтық, осындай әңгімелер айтылып еді. Оның қаражатты дайын тұрған сияқты болды. Жоба дайын болды. Сол жоба бар ма қазір? Жоқ па? Облысқа қатысты жоба еді осы. Облысқа қатысты жоба бойынша мен сізге нақтысын айтайын. Бұл жоба бойынша қазір техника экономикалық негіздеме жасақталып отыр қазір. Содан кейін енді техника экономикалық негіздемесі деген енді нақты керек па, керек емес па, толықтай экономикалық негіздемесін техникалық жағын есептейді, толықтай есептейді де. Содан кейін барып жобалық сметалық құжаттама жасақталады, содан кейін барып құрылысы жүргізу жөнінде шешім қабылданатын болады. Өзіңізге айтқандай жаңағыдай сол бойынша да министрлікке, премьер-министрге неге ұсыныс бердік, қолдау болатын болар деп есептейміз енді. Себебі мына соңғы кезде оның бәрін қозғап отқан себебіміз сол жиілеп кетті ғой. Былтыр наурыз айында Құрманғазы ауданы түгел жарықсыз қалып қойды. Оның бер жағында 2020-да ма 21-де осы қала бір күн бойы жарықсыз қалып қойды қаңтар айының басында. Сондай сондай бұл оқиға. Бұл енді әрине түсінеміз, техникалық жағдай ол енді ешкім одан жаңағы толық қамтамасыз етіле алмайды ғой. Бірақ осы баламалы көздер туралы айтып отқанымыз ғой. Сіздің басқармамен айналысып жатқаныңыз, жалпы манағы сіздер ұсыныстардың бәрін жаңа министрлікке жоғары жаққа жолдап жатсыздар. Ал облыстың өзінің жасап жатқан басқарманың тарапына қандай бір жұмыстар бар ма? Облыстың басқарманың әрине жұмыстары бар. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, мысалға қалада сөніп қалды, авария болып қалды деп отырсыз ғой. Енді кейбір жерде мысалға кейбір ықшам аудандарда мысалға электр энергиясы жүктемесін көтермейтін ықшам аудандар бар, олар көптеп арыздар түседі мысалға. Ол бойынша да жұмыстар жасап жатырмыз мысалға. Ол бойынша мен сізге айтайын, шағын аудандарда 40 шақты трансформатор ауыстыру жоспарлануда, тағы да бір қосалқы станциялар, самалық ықшам ауданында қосалқы станция, үлкен қосалқы станция салу құрылысын жүргізу жоспарлануда. Сосын тағы да енді жаңа микрорайондарға қосымша жаңадан электр желілерін жүргізу жоспарлануда. Бұл трансформаторда өндірілген я болмаса тасымалданған электр энергиясын тұтынушыға жеткізетін ғой. Бізде сонда қанша қазір тозығы жетіп тұрған желі мен трансформатор ауыстыру керек? Мен жалпылама айтатын, былтыр 50 деді, қалаға 50 келді. Мен оны өзім сол жұмыс жалғасады деген, сонда біздің желінің бәрі ескіріп тұрған болып тұр ғой. Жоқ, енді олардың әлде қала сонда жалғыз өсіп кетті ма? Жылына 50 трансформатор жетпейді? Жоқ, 50 трансформатор жетпейтін де емес. Енді өзіңіз білесіз ғой, енді ол желілер салынғанда қазіргі уақытқа енді 10 жыл болды, 15 жыл болды трансформаторларға. Енді ауыстыру керек, сосын сәйкес оны пайдалану мерзімі. Иә, ол кезде қала деген енді ежес дейді ғой, енді үйлер салынған жоқ, трансформатор қойып қойдық, оған сәйкес жаңа жерлер берілді, тұтынушылар одан сайын трансформаторға қосылып жатыр, жүктеме көбейіп жатыр. Түсінесіз ғой, жүктеме көбейгеннен кейін енді нагрузка көтермейді ғой жаңағы трансформаторлар. Қосымша жаңағы трансформатор қондыру керек болып жатыр. Сол жұмыстарды іске асырып жатыр жаңағы ықшамдан. Биылға қанша сонда басқарма бойынша? Жоқ, басқарма бойынша болғанда сізге айтайын, ол енді қазір қалалық әкімдікпен жүргізіп жатыр. Енді біз басқарма бақылаушы ғой, енді жүргізіп отырамыз. Жаңағы сіздің айтқаныңыздай 40 трансформаторды жоспарланды. Соны қазір енді бөліп-бөліп қондырып жатыр енді. Бір жылдың соңына дейін. Мына облыс бойынша кейбір статистикаға қарап отырсам, қала бойынша ең жарығы жиі өшетін Еркін қала дейтін ауыл бар екен. Ал аудандарды алып қалғанда Қызылқоға ауданында көп сөнеді екен. Соның Қызылқоға болғанда оның мына темір жол бойы емес, керісінше мына темір жолдан былай қарай мына Миялдан бастап Көздіқара, Аққора дейтін ауылдар келеді, Қарабау, Тасшағыл деп. Осы ауылдарда жаңағы сәл бір не болса, жел болса жарық өшіп қалады. Сосын Құрманғазы ауданында осындай ауылдар бар екен. Сонда бұлардың да желілерін ауыстыру керек пе, әлде қалай жұмыстар жасау? Ондай бағдарлама да бар? Оның бағдарлама болғанда енді өзіңіз айтқандай бағана желілердің көбі Атырау Жарық акционерлік қоғамының теңгерімінде ғой. Мысалы Құрманғазы ауданында, Қызылқоға ауданында желілердің көбі Атырау Жарық акционерлік қоғамының теңгерімінде. Бұл мекеме жыл сайын мысалға жылыту маусымына дайындық шараларын жүргізеді. Биыл мысалға олар шамамен 800 шақырымдай желілерін жөндеуге жоспарлады. Оның ішінде жаңағы
Osa kavort не бар, неске кавортын не бар, ана башкалары бар эн. Азыр бүгүнкү күндө 350 чакырымдай жөндөө жумуштарын жүргүзүп отур. Калпына келтирүү жумуштарын жүргүзүп отур. Энди өзүңүз айтып отурсуз го жаңадай жел аркылуу желдин кесиринен жаңадай не болмаш үчүн сондай чаралар жүргүзүп отур. Энди трансформаторлорго жаңадай күтүп устоо жумуштарын жүргүзөт. Жылуу маусуму энди жалпылама өзүңүз билесиз. Кечеги апаттык жагдайлар болду жаңагы башка облустарда. Соган сайкес күндүлүктү бизде бакылоодо туруп аткан маселе. Соган сайкес жаңа желилерде де толуктай анализ жүргүзүп, сол именно сол желилерде сол акоолукту жоюуга чаралар колдонуп атырык да. Жакшы, рахмет эле Марат Тилекабулов мына ойдосу. Әңгімеңізге бүгінгі бізге бөлінген уақытта мәресе таяп келе жатқан сияқты. Тұшымда көрермендерімізге тұшымда ақпарат бердік қой деп ойлаймын. Осымен бүгінгі хабарымызды қорытындылаймыз. Әрине ол жылу мәселесі, жарық мәселесі бұл енді біздің қазір ең өзекті проблемаға айналып бара жатыр. Өздеріңіз жаңағы естіп хабардар болып отырсыздар. Республика деңгейінде комиссия құрылды. Қазір барлық күш осы облыстағы энергетикалық жалпы қуат беретін қауіпсіздікті қамтамасыз етуге және оны әрі қарай жандандырып қалай дегенде де бізге қауіпсіз өмір сүруге жасалып жатқан жұмыстар деп білейік. Енді жаңа түрлі облыс тарапынан, республика тарапынан екі үш түрлі жобалар айтылды. Солардың сәтімен іске асқанын күтетін боламыз. Бұл әрине бір күннің, не болмаса бір хабардың жүгі емес. Сондықтан да біз әлі осы студияда энергетика мәселесіне қайырып орылатын боламыз. Айтқандай қазір республика мәжілісінің депутаттары облысты аралап жүр. Олар да осы мәселеге бастап назар аударады ғой деп ойлаймын. Себебі олар күні кеше мұнайшылармен кездескен, аудандарды аралап жүр. Бірақ қай ауданға барса да алдынан шығатын мәселе осы энергетика проблемасы болуы әбден заңды. Сондықтан да біз ол мәжіліс депутаттарды реті келсе осы студияға келіп олардың да пікірлерін тыңдайтын боламыз. Жоғары жаққа жеткізетін біздің негізгі жалпы байланысымыз да былай қарағанда өзіміз халық қалаулысы деп сайлап алғанда сол азаматтар ғой. Сондықтан да ол азаматтардың да осы студияда келіп хабар береді ғой деп үміттенеміз. Және соған ол кісілерді шамамыз келгенше шақыруға тырысамыз. Осымен бүгінгі хабарымызды қорытындылайық. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.